Елде балық шаруашылығын өркендетуге жіті көңіл бөлінуде. Саланы дамыту үшін мемлекетті қолдау шараларының аясы кеңеймек. Біріншіден балық шаруашылығы субъектілеріне 4 жаңа субсидия қарастырылатын болады. Еліміз теңізге шығу аумағынан тыс жатыр. Айдынды көлдеріміз бен тоғандардың аздығынан болар. Көл көсір пайдадан қағылып отырмыз. Халықта балық өнімдерін аз тұтынады. Бірақ кейінгі жылдары кенже қалған кәсіптен нәсібін тапқандардың қатары көбейіп келеді. Сәйкесінше өндіріс көлемі де артуда. Биылдың өзінде біз 16-17 мың тоннан көлемінде балық өндіру осы жылдың аяғына дейін жоспарланып отыр. Балық өндеу ісіне басымдық берсе ғылымға бет бұру керек. Алайда елде су астындағы тіршілік иелерінің тілін білетін маман тапшы. У нас именно в Казахстане сложилось так, что... Қазақстанда осы салада кадр тапшылығы өткір тұр. Маман жоқ, бірақ өнімге деген сұраныс көп. Салаға жауапты министрлік түйткілдің түйінін қалай тарқатпақ? Балық шаруашылығын дамыту үшін енді қандай қадам жасалады? Теңіз өнімдері қашан қол жетімді бола түседі? Бұл жөнінде бүгінгі бағдарламада айтамыз. Құлақ түріңіз эфирде «Экосана». Әлемде жылына 100 миллион тонна балық ауланып, теңіз өнімдері өндіріледі. Оның 60-70% мұхиттар мен теңіздерден ауланады. Қалған бөлігі қолдан өсірушілер көлдер мен өзендердің үлесінде. Балық аулау теңіз жағалауындағы елдердің барлығында қатты дамыған. Бұл тізімде Жапония, Қытай, АҚШ, Чили, Перу және Ресей көш бастап тұр. Ауланатын балықтың жартысынан астамы осы мемлекеттің еншісінде. Сәйкесінше қомақты пайдаға кенеліп отыр. Ал елімізде кәсіптің бұл түрі кенже қалған, бірақ кейінгі жылдары қанат жайып келеді. Өздеріңізге мәлім, 21 жылы үлкен бағдарлама қабылданды. 2030 жылға дейін 7000 тонна балықтан қолдан өсіретін, соны 270 мың тоннаға жеткізу. Оның бірден бір себебі мынау біздің табиғи балықтың қорығына бүгінгі түсіп жатқан салмақты азайту. Әрине халықты қамту үшін, халықты осы балық өнімімен қамтамасыз ету үшін біз осы үлкен бағдарламаны қабылдап, бүгін сол әр жылғы жоспарымызды сол белгіленген көлемде орындап жатырмыз. Нәтижесі бүгін күнге жақсы. Бүгінгі күнге біз биылдың өзінде біз 16-17 мың тоннан көлемінде балық өндіру осы жылдың аяғына дейін жоспарланып отыр. Өндіріс көлемін арттыру маңызды міндет. Экспорттан бұрын ішкі қажеттілікті өтеуге басымдық берген жөн. Өйткені ел тұрғындары балық өнімдерін мүлде аз тұтынады екен. Бұған насандар дәлел. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы адам басына шаққанда жылына кемінде 16 келі балық өнімдерін тұтынуды ұсынған. Бізде бұл көрсеткіш 4 келіден де аспайды. Ал көршіміз Ресей мен Қытайдың әр тұрғыны жылына кемінде 20 келі теңіз өнімдерімен тамақтанады. Елде шаруашылықтың кенже қалуының себеп көп. Соның бірі балыққа берілетін жем мәселесі. Азықты сырттан тасимыз. Сәйкесінше оның құны елге жеткенше қымбаттап кетеді. Бірақ салаға жауаптылар бұл мәселенің шешімін тапқан сынайлы. Қазіргі таңда балық шаруашылығында бірқатар мемлекеттік қолдау шаралары көзделген. Атап айтсақ, балық жеміне кеткен шығыстардың 30% өтеу бар субсидиялау. Балық шабақтарын биологиялық негіздемені дайындауға, дәрілік препараттарды алуға, сонымен қатар мынау бағалы аналық аталық түрлерін сатып алуға және бағып ұстауға кеткен шығыстардың 50% өтеледі. Сонымен қатар инвестициялық шығымдардың 25% өтеледі. Арнайы қағидалары бар. Сонымен қатар салық кодексіне сәйкес балық өсірушілердің салығы 70%-ға төмендетілген. Қолдау шарасы мұнымен бітпейді. Еліміз мұхит пен теңізге шығу аумағынан тыс жерде орналасқан. Сондықтан жасанды су айдындарында балықты қолдан өсіру қолға алынып жатыр. Бірақ шаруашылықты өркендету үшін су керек. Біріншіден кредит беру кезінде сыйақы мөлшерлемелерін субсидиялау. Екіншіден балық өнімін қайта өңдеуді субсидиялау.
үшіншісі балық шаруашылығы субъектілеріне су беру жөніндегі қызметтердің құнын субсидиялау, төртіншісі жер асты суларын пайдалану үшін ұңғымаларды бұрғылауға кеткен шығыстарды субсидиялау. Балық шаруашылығымен айналысатын кәсіпкерлерге жер телімін беріп, су нысандарын аква өсіру қажеттіліктер үшін пайдалану мәселесі де қаралып жатыр. Ол үшін арнайы заң жобасы әзірленді. Балық шаруашылығы саласындағы инвестициялық жобаларды іске асыру үшін бюджеттік кредит қарастырылатын болады. Жеңілдетілген 2,5% жоспарланып отыр. Сонымен қатар өсірілген балық көлемі өсіп тиісті деңгейге жеткеннен кейін мемлекет тарапынан оны сатуға қолдау көрсетілетін болады. Көлеңкелі бизнеске тұсау салу жағында қаперден шығармаған абзал. Мұндай олқылыққа жол бермес үшін министрлік аква өсіру нысандарының тізімін жасап, арнайы ақпараттық жүйеге енгізуді жоспарлап отыр. Ал жер телімі мен су нысандарын берген кезде ветеринарлық санитарлық қадағалауды қамтамасыз етпек. Ол үшін заң жобасына арнайы бап енгізілген. Шаруашылықты жүргізу мәселесі заң тұрғысында реттел. Мемлекеттік қолдау тетігі айқындалғанмен шешімін таппаған тағы бір мәселе бар. У нас именно в Казахстане не сложилось так, что... Қазақстанда осы салада кадр тапшылығы өткір тұр. Океанариумда жұмыс істейтін мамандарды тағайындау кезінде ветеринарлар мен және биологтарды оқытып дайындадық. Қазір бізде 26-дан астам маман жұмыс істейді. Бірақ алдағы уақытта океанариумды кеңейтуді жоспарлап отырмыз, сондықтан жаңа кадрлар қажет. Елордалық океанариум тек су астындағы таңғажайып тіршілікті тамашалайтын орын ғана емес, ғылыми ізденістер жүргізетін орталық. Әрине, мұндағылар маман тапшылығы мәселесін бір кісідей жақсы біледі. Это проблема не только, допустим, нашей отрасли, это проблема... Кадр тапшылығы мәселесі тек біздің салада ғана емес, көптеген шаруашылықтардың алдында тұрған басты мәселе. Мәселен, біз дәнекерлеу ісін меңгерген қызметкеріз дедік. Әрине, мұндай мамандық елімізде бар, бірақ кадр тапшы. Сондықтан өзіміз қайта оқытып даярлықтан өткіздік. Кәсіпкер ретінде өзімізге қажетті сала мамандарын даярлауға ат салысып, өз мүмкіндігіміз аясында бұл саланың дамуына үлес қосқымыз келеді. Қазір университет қабырғасында білім алып жатқан студенттерді жұмысқа қабылдап, жалақы төлейміз. Олар оқудан кейін бізге келіп жұмыс істейді. Бұған қоса, біздің қызметкерлер жастардың магистратураға түсуіне қолғабыс етеді. Ал салаға жауаптылар жастардың балық шаруашылығына қызықпауының бірден бір себебі жалақының төмендігі дейді. Экология министрлігі бұл мәселені шешу жолын ойластырып қойыпты. Әрине, қолайлы жағдайлар жасаумен бірге балық шаруашылығында шешілетін бірқатар мәселелер бар. Соның бірі кадр мәселесі. Мамандар жоқ емес бар, бірақ та жетіспеушілік те бар. Оның бірден бір себебі жалақының аздығы болып тұр. Бағдарлама аясында мемлекеттік қолдауды алатын балық шаруашылығы субъектілеріне қарсы міндеттемелер қабылдау қарастырылған. Яғни қарсы міндеттемелер жұмыс орындарын құрумен, ұлғайтумен және жалақы көлемін көтерумен байланысты болып отыр. Сонымен қатар жыл сайын табиғи су айдындарының құнды балық шабақтарының жасанды өсімін молайту қамтамасыз етіледі. Балық шаруашылығын дамытуға елордалық океанариумда атсалысады. Орталық көпшілік сүйсініп жейтін теңіз өнімдерін өндіруді қолға алмақ. Пытаемся сейчас добиться того, чтобы... Біз қазір тұтынуға арналған ашшаян мен теңіз қасқыр балығын көбейтуді жоспарлап отырмыз. Бұл елдің азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етуге бағытталған. Статистикаға қарасақ, елде балық өнімдерін аз тұтынады. Өйткені бұл өнімдер бізге көбіне импортталады. Әрине, қазір балық шаруашылығын дамытуға көңіл бөлініп жатыр. Біз де оған өз үлесімізді қосқымыз келеді. Бүгінде елде 400 шақты кәсіпорын балық өсірумен айналысады. Кейінгі 2 жылмен салыстырғанда бұл кәсіпте нәсібін тауып отырғандардың саны 100 мекемемен толықты. Әрине, шаруашылықтардың көбейгені құба-құп. Өйткені 2030 жылға қарай жылына 270 мың тонна балық өсіру жоспары тұр. Оның тең жартысын өзіміз тұтынсақ, қалғанын экспортта пайдаға кенелеміз. Бастысы, импорт көлемі 25 мың тоннаға дейін азая түседі. 10 мың жұмыс орны ашылады. Жоспар айқын, қалғаны уақыттың еншісінде.